Осы жексенбіде аталып өтетін православ қауымының қасиетті Пасха мерекесі былтырғыдай қашықтан ұйымдастырылады. Өйткені бүкіл әлем қауіпті індетпен күресіп жатқанда, дін өкілдері үшін де елдегі тыныштық пен тұрақтылықтың, амандықтың маңызы зор. Пасха мерекесі келісім мен бейбітшілікті өзара құрмет пен бірлік идеясын алға тартады. Бұл мейрам христиандар үшін қайырымдылық пен жақсылықты оятатын және біріктіретін ең қадірлі күн болып саналады. Православтардың адам өміріндегі мейірімділігі жақсылығы дәріптелетін мерекеде пандемияға байланысты шіркеулерде құлшылық етуге шектеу қойылды. Мереке күні осы дінді ұстанған адамдар тәтті күлшесімен боялған жұмыртқаны ұсынып, игі тілектерін айтады. Діни қызметшілер храмдар мен шіркеулерде Құдайға құлшылық ету рәсімдерін жасайды. Мен алда келе жатқан православтардың ең қасиетті де мейірімді мерекесі Пасха мейрамымен барша христиандар қауымын құттықтаймын. Осы мереке тұсында жерлестеріме бейбітшілік пен ынтымақтастығы жарасқан Қазақстан Республикасының гүлдену жолында жемісті еңбек етулерін тілеймін. Халықтар достығы жарасым тауып, мереке күндеріміз көп болсын. Ал Пасхада санитарлық талаптарды бұзбауға, яғни адамдар көп шоғырланған жерге бармауларыңызды сұраймын. Тағы да мереке құтты болсын.